Еліміздің энергетикасы әлем назарында. Лондонда самұрық-қазына қатысуымен өткен Қазақстан күні аясында бұл тақырып кеңінен талқыланды. Арнайы пікірталас барысында біздің делегаттар ең өзекті мәселелерді халықаралық деңгейде көтеруге мүмкіндік алды. Біздің басты мақсатымыз ғаламдық экономикаға бейімділігі бар компанияларды құру. Біз халықаралық жобаларға белсенді араласамыз. Дүниежүзілік энергетикалық кеңестің жыл сайынғы сессия жұмысына да қатыстық. Ашықтық пен жариялық деңгейін көтеру мақсатында біздің сайтта үлкен ақпарат көлемі жарияланып тұрады. Бұл кәсіпкерлік пен инвесторлар тарапынан өсіп жатқан қызығушылықты өтеуге септігін тигізеді. Бұл әсіресе жақындап келе жатқан IPO тұрғысында үлкен мәнге ие. Жалпы компанияның бизнесі табысты болып табылады. Ел экономикасының негізгі бөлігі ретінде бізге мемлекеттік қолдау үлкен көлемде көрсетіледі. Халықаралық қаржы институттары да қолғабыс етеді. Ұзақ мерзімді стратегия шеңберінде ұлттық электр жүйесін жаңарту және дамыту жолында 16 инфрақұрылымдық жоба іске асады деп күтілуде. Жалпы құны $3,5 миллиард. Жобалардың бірқатары мемлекеттік бағдарламаларға енгізілді. Вопросы развития Ұлттық электр желісін дамыту, қазақстандық интеллектуалдық энерго жүйесін қалыптастыру туралы мәселелер аса өзекті. Өйткені желілерді дамыту, жаңартылатын электр қуат көздерін үйлестіруге, энергиямен қамтуда, тұрақтылық пен сенімділік орнатуға септігін тигізіп қана қоймай, сонымен қатар экспорттық және транзиттік мүмкіндіктерді кеңейтуге көмектеседі. Электр қуатына деген сұраныстың үнемі өсіп жатқанына байланысты, барлық жаңартылатын қуат көздерін жұмылдырып, дәстүрлі қуат көздерін дамыту қажет. Және бүкіл әлем бойынша жаңа атом электр станцияларында салу қажеттілігі туындайды. Алдағы уақытта Қазақстанда күн батареясын шығару өндірісі жолға қойылмақ. Зауыт құрылысы басталды. Бірақ жиынға қатысушылардың пікірінше табиғи байлыққа деген жаңаша көзқарас тек 100 жылдан кейін толық қалыптасуы мүмкін. Дәл осы кезде жаңартылатын қуат көздері мен атом энергетикасы үлкен сұранысқа ие болады.